Бүгінгі бағдарламамызда Астана баскетбол клубының ойындарына шолу жасап, лигадағы жағдайына тоқталамыз. Хоккейден Қазақстан ұлттық құрамасының капитаны Брэндон Баченскиймен сұхбат құрып, еліміздегі фристайл жайлы әңгімелейміз. Жаңа маусымның басында команданың жағдайы мәз-емес еді. Бюджеттің қысқаруы, құрамның әлсіреуі жанкүйерлердің сеніміне селкеу түсірді. Клуб үшін жаңа маусым осылай басталған. Ал қазіргі жағдай мүлде бөлек. Астана баскетбол клубы ВТБ құрлықтық лигасында сенсация жасап жүрген ұжымдардың бірі. Маусымның аяқталуына бірнеше тур қалса да, Астана плей-офф кезеңіне шығу мәселесін шешіп қойды. Ендігі мақсат турнир кестесіндегі жоғарғы орындардың бірінде тұрақтау. Бұл алғашқы раундтың өзінде Химки не болмаса ЦСКА-ға қарсылас атанбас үшін қажет. Биылғы маусымда астаналықтар бірнеше клубтық рекордты жаңартты. Жеңіс саны жылдағыдан көп, әр ойындағы ұпай саны айтарлықтай артты. Соңғы 3 матчта Астана қарсыластан 90 ұпай олжылы. Қазір бізбен санасады, сыйлайды. Бұл керемет емес пе? Сегодняшняя игра покажет, наверное, бүгінгі ойын турнир кестесіндегі орнымызды көрсетіп береді. Егер Локоны жеңсек, әрі қарай жеңілірек болады. Плей-оффтағы алғашқы ойындарды өз паркетімізде өткіземіз. Проще будет принимать сначала у себя дома игры первые. Локомотив Кубань туралы аз кем ақпарат. Бұл ВТБ құрлықтық лигасының плей-офф кезеңдерінде жиі ойнайтын клуб. Еурокубоктерге тұрақты түрде қатысады. Бюджеті қазақстандық командадан әлдеқайда көп. Алайда паркетте деңгейлес клубтар күш сынасты. Говоря о нынешних успехах клуба, нельзя не отметить. Команданың жеткен жетістіктері сөз болғанда бас бапкерді айрықша атап өтуге болады. Македониялық маман Эмиль Райкович осыған дейін Польшаның және Македонияның бірнеше клубын жаттықтырды. Жыл бапкері атанды. Бір сөзбен тәжірибелі, мінезді бапкер. Тренер команды Астана. Биылғы жетістіктердің артында Райкович тұр ма? 100% это Райкович, это его дисциплина. Я 100%. Бұл Райкович және оның әр ойыншымен жұмыс істеу тәсілі. Бұл толығымен бапкердің еңбегі деп ойлаймын. Я считаю, что это 100% заслуга именно Эмиля Райковича. Біз биылғы маусымдағы жетістіктер жайлы сұрап көрдік. Олар сіздің атыңызды атады. Бұл менің ғана емес, команданың жеңісі. Біздің ұжымның әр мүшесі өз жұмысын берілес дейді. Ойын алаңының жиегінде тұрғанда түрлі эмоцияны сезінесің. Тіпті жүгіріп шығып ойынға араласуға шақ қаласың. Біздің жігіттер маған неғұрлым көп эмоция сыйлайды. Ал кейде оларға қосымша күш пен жігер жетпей жатады. Астана баскетбол клубы үнемі қолдауға ие болып жүрді деп айта алмаймыз. Алайда маусымның соңғы бөлігімен біріншіліктегі сәтті ойындар қала тұрғындарының қызығушылығын арттыра түсті. Мәселен, бүгін матчқа 300 жанкүйер келді. Бұл клуб үшін салыстырмалы түрде жақсы көрсеткіш. Көңіл күйіңіз қалай? Мен мұнда алғаш рет келіп тұрған жоқпын. Футболдағыда емес, атмосферасы жақсы, көңілді. Футбол іш пыстыра ма? Я. Былтырғы маусыммен салыстырғанда биыл командада қандай өзгеріс байқадыңыз? Биыл құрам күшейген әрі мықты бапкер жаттықтырады. Эмоция керемет, баскетбол дамып жатыр, ойындар қызық бола түсті, іш пыстырмайды. Қазір команданың деңгейі жоғары деуге болады. Баскетбол туралы не білесіз? Қазір әлемде үздік ойыншы кім? Леброн Джеймс. Оның ойынынан ғажап әсер аласың. Допты ұстау мәнері ұнайды. Қорытынды есеп 83-93. Локомотив фаворит екенін дәлелдеді. Дегенмен турнир кестесінде жоғарылауға мүмкіндік бар. Қолда тұрған мүмкіндікті жіберіп алдық. Локомотивпен болған ойында командаға не жетпеді? Сложно сказать, на мой взгляд, не хватило ротации.
Нақтай туғын, менің ойымша ойыншыларды алмастыруда қателік жібердік. Қарсыластың қосалқы құрама мақты болды. Егер оларда негізінен 10 ойыншы ойнаса, бізде 6-ау ғана. Қорғаныста Дэрил Райтты қадағалай алмадық. Ол өзінде бар 9 мүмкіндіктің 7-уін пайдаланды. Тем более он бросал трехочковый и с таким процентом там, 79 забил. Біріншілікті қорытындылайық. Қай ойындарға тоқталасыз? Нені атап өтесіз? Мен есте қалған ойындарды айтайын. Бұл ең алдымен Зенитпен және Униксмен болған кездесулер. Екеуінен де басым түстік. Униксмен болған кездесудің соңында жеңістен айырылып қала жаздадық. Алайда барлығы біз үшін сәтті аяқталды. Біз сияқты орта деңгейлі команда үшін әр жеңіс жетістік. Астана құрамындағы жанкүйерлердің назарына ілінген ойыншылардың бірі Энтони Клеменс. Ақштан келген баскетболшы жақында ғана Қазақстан азаматтығын алды. Ұлттық құрамаға қабылданды. Біріншіліктегі ең жұлдызды қорғаушылардың бірі. Плей-офф кезеңінде кіммен кездескілеріңіз келеді? Бұл аса маңызды емес. Бас бапкермен, ойыншылармен келісімшартты ұзарту жөнінде әңгіме болған жоқ па? Разговоры уже ведутся. Но все не так просто, поймите, что... Келіссөздер жүріп жатыр. Барлығы оңай көрінгенмен, іс жүзінде олай емес. Баскетбол нарығы өте үлкен. Жақсы бапкер не болмаса, баскетболшы жарқата қалса, мықты командалардың көзіне түседі. Әр ойыншы, әр бапкер әуелі өз жағдайын ойлайды. Оған құқылы. Сондықтан келісімге келу оңайға соқпайды. Клуб басшылығы барлығын командада қалдыру бойынша жұмыс істеп жатыр. Поэтому тут будет не просто перебить их предложение, но я скажу, что руководство клуба идет на то, чтобы их всех оставить. Жанкүйерлерді, бізде сіздің командада қалғаныңызды қалаймыз. Ал мен ойындарға жанкүйерлер көбірек келсе деймін. 3-4 мың адам келсе де көптік етпейді. Менің жігіттерім бұл қолдауға лайық. Бағдарламамызда әрі қарай хоккейден ұлттық құраманың және Барыстың ойыншысы Брэндон Боченски өткен маусым мен спорттық жолы туралы айтып береді. Сізді көргеніме қуаныштымын. Біз үшін шағын экскурсия ұйымдастырып бере аласыз ба? Иә, әрине. Жоғары шығыңыздар. Брэндон Боченскидің кім екенін барлығы біледі. Әсіресе құрлықтық хоккей лигасын тамашалайтындарға жақсы таныс. Ол Қазақстанға алғаш рет 2010 жылы келді. Осы уақыт аралығында Барысты көшбасшы хоккейшісіне айналып қана қоймай, құрлықтық біріншіліктің үздік легионер шабуылшысы атанды. Бұл менің киім ауыстыратын бөлмем. Сіздер келеді деп ойламадым. Сондықтан алдын ала дайындала алған жоқпын. Ұлттық құраманың капитаны ретіндегі міндетіңіз қандай? Менің міндетім ең алдымен жігіттерге ойындарға дайындалуға көмектесу. Мен көшбасшы болуым керек. Міне, капитандық белгі маған осындай міндеттер жүктейді. Қазақстанға алғаш келген бетіңіз. Ол кезде Талғат Жайлауовтың есімін дұрыс айта алмапсыз. Қазір ше? Қазірде дұрыс айта алмаймын. Көп қателесемін. Түсінеміз, бұл оңай емес. Ең алғаш келгенде маған әліпбидің өзі таңсық көрінді. Екі әліпбидің арасында қандай айырмашылық барын білесіздер ғой. Қазақстанда тұрып жатқаныңызға 8 жылға жуықтады. Барлығы көңіліңізден шыға ма? Өмірімнің қазіргі кезеңінен ләззат аламын. Рас айтам. Қала таза, өте ұнайды. Басысы мұнда жақсы мейрамхана көп. Тұрғындары да мейірімді. Жайлы өмір үшін одан басқа не керек? Бұл жерде мен өз үйімдей көрем. Қазақша қандай сөздер білесіз? Нан деген сөздің аудармасын білем. Бұл сөзді орысша айттыңыз. Өтінемін, бұл сөзімді қиып тастаңызшы. Барысқа биыл не болды? Біріншілікте былтырға қарағанда жақсы ойын өрнегін көрсетіп жүрген команданы көрген сияқты едік. Біз қатты толқыдық, себебі команда былтыр біріншілікте сәтсіз сүреңсіз ойнады. Әлі есімде, мен үйдемін, ал жігіттер айдында жан алысып, жан берісіп жатыр. Алайда нәтиже жоқ. Мен жаңа команда құру үшін келдім. Егер байқасаңыздар, біз әр матч сайын күшейіп келеміз. Жаңа бапкер, жаңа ойыншылар, басысы жеңіске деген ұмтылыс. Әзірге барлығы ойдағыдай. Меніңше маусым сәтті өтті. Авангардпен болған ойында не жетпеді? Олар бізге қарсы мықты дайындалыпты. Ойында басымдық танытқанын мойындауымыз қажет. Сондай ақ оларға сәттілік те серік болды.
Ойын қақтығысқа толы болды. Шумаков пен арада болған кикілжіңді айтам. Сіз тіпті оның инстаграмдағы парақшасына пікір қалдырыпсыз. Мен солтүстік Америкадан келдім. Онда спортшылар жарақат алған кейіп танытпайды. Хоккейшінің жараланған адамдай жатуы, оған көмекке медицина қызметкерлерінің келуі, тіпті айдыннан алып кетуі хоккейде мен көрген ең бір түсініксіз жайттардың бірі. Егер ұлттық хоккей лигасында біреу осылай жасаса, оның спорттағы жолы аяқталар еді. Сіз хоккейсіз бір жыл өмір сүрдіңіз. Мен өз ұлымды жаттықтыруға көмектестім. Алайда бұл айдынға шығып хоккей ойнау емес. Мен әлі де командаға пайда тигізе алатыныма сендім. Бір маусым ішінде 15-20 ойында қалпыма келдім. Хоккейден қол үзгенде кәсіп ашыпсыз. Қандай екенін білуге бола ма? It's land development and housing development, so purchasing large acreage and жылжымайтын мүлік және жермен айналыстым. Жер телімін сатып алып үй салдым, содан соң саттым. Бұл көп уақытты талап ететін бизнестің түрі. Ал мен айдында жүріп, тез шешім қабылдауды әдетке айналдырғанмын. Сондықтан ұзақ мерзімге арналған инвестиция құйсаң, нәтижесінде сәйкес уақытта көресің. Сізге қарсы ойнаған ең мықты хоккейшіні айта аласыз ба? Здена Хара деп ойлаймын. Ол алып мақты спортшы. Оған қарсы ойнау өте ауыр. Қазіргі деңгейіңізде енді қанша уақыт ойнай аласыз? Енді бірнеше жыл ойнаймын деп үміттенем. Бір жылымда жоғалтып алдым. Бұл уақыт қалпыма келу үшін, бұрынғы деңгейіме көтерілу үшін қажет болды. Ойыным маусымның соңына қарай жүре бастады. He's got some jokes. Tell us a joke. Sure. We need a joke. Joker, come on, give us a joke. For TV, yeah, we need a joke. You can do it in Russian, it's okay. Russian? Yeah, Russian joke. That, give him a joke. Yeah? Yeah, go ahead. Come on. No. Oh, he's a chicken. Бұл біздің жаттығу залымыз. Бапкеріміз бүгін сұхбат болатынын білген сияқты. Оны жаттығу залында бұрын соңды көрген емеспін. Ұлттық хоккей лигасында қанша жыл ойнадыңыз? 6 маусым. Ұлттық хоккей лигасында біраз команда ауыстырдым. Бірақ Бостонға жанкүйерлік етем. Себебі бұл клубта басқаларына қарағанда ұзақ ойнадым. Америка құрама штаттарының құрамында ойнағаныңызды білемін. Дәл солай, алғаш рет 2008 жылы ойнадым. АқШ құрамасы әлем чемпионатына қатысып, ештеңе ұтпады. Дегенмен жақсы тәжірибе жинады. Ал 8 жылдан соң мен Қазақстан ұлттық құрамасына қабылдандым. Келесі маусымда Барыс шағын айдында ойнайды. Бұл командаға қаншалықты әсер етеді? Бұл ең алдымен команданың құрамына байланысты. Егер жылдам, шапшаң, азғана кеңістікте жақсы ойнай алатын хоккейшілер болса, керемет болар еді. Хоккейде қызығырақ болар еді. Білуімше, шағын айдындар ұлттық хоккей лигасындағы талаптардың бірі. Бұл мұхиттың арғы бетіндегідей арена. Көптеген мемлекеттер осындай айдындарда ойнауға көшті. Біздің жігіттер де тез бой үйретеді деп үміттенемін. Енді хоккей бұрынғы да тартысты бола түседі. Қазақстандағы жас буын жайлы не дейсіз? Соңғы 10 жылда балалар жасөспірімдер мектебінің жұмысы жанданды. Бұл қуантпай қоймайды. Оның үстіне жастарымыз халықаралық додаларда мықтылар қатарынан көрініп жүр. Алдағы 3-4 жылда Қазақстан ұлттық құрамасы ең жоғарғы әлемдік топта бақ сынайды деп ойлаймын. Beginning to compete for medals. It's my wish.
Сарарка жоғарғы хоккей лигасында топ жарды. Олардың ойынын көрдіңіз бе? Әрине көрдім. Бізде жеңіске жетудің жолын білетін жастардың өсіп келе жатқанын байқадым. Оларда ұмтылыс, жігер бар. Ол жігіттердің ішінде жоғарғы лигада ойнай алатындары да бар. Кей жастарымызды келесі маусымда құрлықтық хоккей лигасында көріп қалуымызда ғажап емес. Some guys will be on Борис. 3-2-1, полетели клюшки Краги. СРРК празднует чемпионство. Празднует победу, празднует завоевание кубка Владимира Петрова. 3-2. Биылғы маусымдағы сіз үшін ерекше матч қандай? Екі ойында айтар едім. Біріншісі ЦСКА-дан 5-2 есебімен басым түскен кезіміз. Осындай матчтар есте ұзақ сақталады. Бұдан бөлік, Торпедомен болған 7 матчты ерекше атап өткім келеді. Бұл нағыз плей-офф кезеңіне сай ойын болды. Жанкүйерлеріміз де жанкештілік танытты. Сіз үшін қазір әлемнің үздік хоккейшілері кім? Мен үшін дәл қазір бірнеше мықты ойыншы бар. Егер өзімнің командам болса, оған Дастин, Найджел, Кевин Далман, Майк Ландин сияқты хоккейшілерді алатын едім. Бұл өте мықты құрам. Егер аталған хоккейшілер 5 жыл бұрын бір клубта ойнаса, әлемдегі кез келген командамен тайталаса алатын едім. Қақпаны кімге тапсырасыз? Хенрикке сенім тапсырар едім. Ол маусым бойы жақсы ойын үрдігін көрсетті. Бойында ерік жігері бар, мықты қарсылас. Одан артық голкиперді таппайтын сияқтымын. Ұлыңызды хоккейші, онымен бір командада ойнау туралы ойладыңыз ба? No, that'll be way too long. Those dreams, that's not possible. Жоқ, оны өте ұзақ күтемін, сондықтан бұл мүмкін емес деп ойлаймын. Мен оның ойыннан ләззат алғанын армандаймын, бірақ кәсіби хоккейші болғанын қаламаймын. Білімін жетілдірсін, өнермен айналысын, әлемді араласын. Оның өмірін осылайша елестетемін. Егер ол хоккейді таңдаса, оның өмір жолы оңайға соқпаса анық. Жалпы спортшы болу қиын, шектеу көп. Әрине, ол әкесін жақсы көреді. Менің ойындарым мен жаттығуларыма келеді. Мүмкін, мендей болғысы келетін шығар. Уақыт көрсетеді. Ұзақ уақыт бойы жарақаттардан сауыға алмай жүрдіңіз. Қазір жағдайыңыз қалай? Маусымда аяғым ауырып, жарақат алған кездерім болды. Бірден 6 аптаға қатардан шығып қалдым. Бұл Барыс үшін қиын кезең болды. Жараланған жалғыз сіз емес. Ал жаңа командаластарыңыз жайлы не айтасыз? Барлығы жақсы жігіттер. Айдында тез тіл табысып кеттік. Кёртис Волк пен Мэтт Фредсин маусым бойы жоғары деңгейде ойнап шықты. Плей-офф кезеңінде де солай. Сыры бермеді. Барыстағы барлық жігіттер жарады. Әр төрттік шығып, айдындағы жағдайды өзгерте алатын деңгейде. Бұл да турнир кестесіне әсер етті. Біріншілікті жоғары сатылардың бірінде аяқтадық. Сіз алдағы маусымда командаға керексіз. Менің бұл сөзімді жанкүйерлер де қолдайды. Сұхбат үшін алғыс білдіремін. Рахмет. Бағдарламамызда әрі қарай футбол бапкері Бағдат Сүлейменов фристайлдың қыр-сырын айтып береді. Қолым жанымда жартылай отырамын. 1-2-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 
Европа елдеріне кеңінен тараған спорт түрі Қазақстанда да біртіндеп дамып келеді. Оған әуес қазақстандықтардың саны артты. Фристайл, цирк өнеріне де, спорт түріне де ұқсайды. Онымен айналысатындарды жастар жақстан еді. Көбі түсінбейді фристайл не екенін.
көбі футбол екенде балдан билетте, біз бұларға жеке-жеке түсіндірем атаналарға. Кейбіреу Астана деген сияқты спорт футбол клубтарына қатысады, және де қосымша бізге береді балаларын. Ол өте дұрыс деп санаймын, өйткені бала футболды үйрене біледі, және де фристайлмен, яғни техникасын меңгере біледі. Сонда бала өте техникалы болады. Мысалы, Европа елдерінде футболшыға алдасуға рұқсат береді. 10-15 жасқа дейін бала рұқсат береді. Неге? Бала өйткені техникасын жақсы меңгерсін деп. Ал бізде ол жағынан көп ол жағына қаралмайды. Фристайлшы әуелі допты жерге түсірмей тебе білуі тиіс. Кем дегенде 50-ге дейін жеткізу керек. Сырт көзге бұл оңай сияқты. Ал шын мәнінде ептілік пен еңбекті қажет етеді. Техникада үлкен рөл ойнайды. Ал допты жерден көтерудің 30-ға жуық тәсілі бар. Допты қоямыз. Допты жерге қоямыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Кеттік, бастадық. Бес, алты жастан қабылдайын баланы. Бес, алты жастан балаларға бірінші координация дейді ғой. Координация, икемділік, допқа икемділігін ақындап солай дамытамыз. Орта топқа келгенде допты біраз теу меңгеріп жағын үйретеміз. Жоғары топты балалар менде уже әртүрлі трюктар көрсете біледі. Және де Қазақстанда 3-4 қалада бар осындай фристайл сериалдары. Сол сериалдар арасында жиналып, кішігірім жарыстар өткіземіз. Бала кезінен балаға қойып тастау керек. Сәл бала өскен сайын бала қиынырақ болады қойған. Неғұрлым ерте жастан бастайсың, бала сол ғұрлым ертерек меңгереді де, өскенде балаға өте ыңғайлы болады. Сахнадағы бұл көрініс спортқа қарағанда шоуға көбірек келіңкірейді. Бар білгеніңді 30 секундта көрсетіп үлгеру керек. Талап солай. Содан соң қарсыласқа пас бересің. Жекпе-жек 3 минутта созылады. Осыған ұқсас жарыстарға әлемдік дәрежедегі жұлдыздар да арнайы келеді. Фристайл 90-шы жылдардың соңында пайда болды. Аулаларда доп теуіп жүрген балалар Диего Марадонаға ұқсап, жаңа финттер ойлап табуға тырысатын. Ескісін жетілдіріп отыратын. Осылай, ерекше айла тәсілдердің арқасында атағы шыққандардың бірі Роналдиньо. Қазір ол барлық фристайлшы үлгі тұтатын тұлғаға айналды. Бұл қазір панна деген ойын. Бұнда бірге бір алдап, яғни екі аяқ нұртасын допты өткізу керек, немесе үш рет воротаға гол соғу керек. Бұнда мысалы, бұның несі жақсы істер ғой. Мысалы, футболшы, аяқ допшы мысалы, алаңда қақпашымен немесе қорғаушымен бірге бір тұспағанда, ол сонда екеуін үшеуін оп-оңай алдап кете алады. Басымды алдыға қарады. Хоп, алдыға қарады. Хоп, ақтарен. Маладес. Менің өзім ұлым футболмен айналысады. Менде өзімдегі қателікті ұлымнан көрмейін дедімде, ұлымды осы техника жағын футболмен футсалмен айналыстырдым. Менің үйірмемде 3 группа, 3 группада 100 баладан бар. Қазіргі таңда фристайл әдістерінің саны 100-ден асып жығылады. Халықаралық жарыстар әлемнің түкпір-түкпірінде өтіп жатыр. Егер фристайлды меңгеруді мақсат еткен болсаңыз, доп пен интернетте қажет. Содан соң шыдамдылық керек. Себебі фристайл өте әдемі әрі көркем спорт түрі. Үйірме бізге аптасында 2 рет болады. Және де адарионный балалар дейміз ғой. Жақсы меңгере білген балаларды қосымша аптасына 3-4 күн алып жекелеп дайындаламыз. Менде көптеген қыздар қатысты. Қыздар ФК Астана клубының қыздар командасы ашылды ғой. Сол командаға 2 қызым ауысып кетті. Жақсы өнер көрсетіп тұр. Бағдарламамызды дәстүр бойынша апта видеосы айдармен тәмамдаймыз. Жылдамдық, әуедегі шапшаңдық, ептілік. Бұл қасиеттердің барлығы Оңтүстік Африка Республикасында өткен жарысқа қатысушылардың бойынан табылады. Dark Fest фестиваліне әлемнің үздік фрирайдерлері келді. Темір тұлпарларын тізгіндеген олар қорқыныштың не екенін білмейтін сыңайлы.